Ассалаумағалейкум, қадірменді ағайын, қымбатты көрермендер. Қасиетті де киелі Қарасай ауданы қай уақытта да өмірден кенде емес, өнерден де кенде емес. Елбасымыздың туған ауданы Қарасай ауданы әр уақытта да биік шыңдардан көрінуде. Бүгінгі мынау алдарыңызда ән шырқап тұрған Нұрлы әжелер ансамбльде бұрынғы Қаскелең ауданы қазіргі Қарасай ауданының негізінде құрылған еді. Құрылғанына 15 жыл болған бұл әжелер ансамблін Бердібек Соқыпаев атындағы мектептің бұрынғы директоры, Қазақстан Республикасының еңбек сіңген ұстазы Сәуле Ытырысқызы Беркінбаева болатын. Бүгін Сәуле Ытырысқызы Беркінбаева мен сіздердің араларыңызда отыр. Енді бұл ансамбль екінші қазір леп болып, екінші қазір өздерінің демін алып жатыр. Олай дейтін себебіміз, қазір бұл ансамбльді елбасы курстастары қоры мен бейбітшілік әлемі халықаралық қазақ творчестволық бірлестігі демеушілік жасап, өз дәрежесінде тек қана республикаға емес, шетелдерге де таныту мақсатында асқаралы үлкен жұмыстар істеп жатыр. Шығармашылық іздену үстінде. Бүгінгі сіздердің көретін концерттеріңіз негізінде алып қарағанда осы әжелер ансамблінің негізінде болады. Репертуары өте бай, сан алуан десе де болады. Қазақстан Республикасының президенті елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың рухани жаңғыру бағдарламасы аясында тынбастан еңбек етеді деп сіздерді толық сендіруге болады. Сонымен қадірменді көрермен, ендігі тыңдайтын әндеріңіз Жәриям Айдай, қалғаны, қабыл алыңыздар. Дирижері Нұрбек Бекбосынұлы. Yeah.
біздің әжелгі ансамбльдің арасында Қазақстанға белгілі, шетелге де белгілі болған жақсы-жақсы әншілеріміз бар. Соның бірі Жазира Мылтықбаева. Шапайдың әні Дариға, шіркін, қабыл алыңыздар.